Армысыздар ағайын, тікелей эфирде күн тәртібі хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабұлы. Бүгін парламент мәжілісінде лудоманияға қарсы күрес шаралары қарастырылған заң жобасы парламент мәжілісінің бірінші оқылымында қаралды. Бұл заңның негізгі аты Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне ойын бизнесі, лотереялар және лотерея қызметі мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасының заң жобасы деп аталады. Жалпы бұл заң жобасында қандай мәселелер қамтылған, бүгінгі хабарымызда соны сарапшылармен бірге жан-жақты талдайтын боламыз. Хабарымызға қатысып тұрған қонақтарымызды таныстыра кетейін. Амангелді Толамисов, Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты, Ризат Тасым, саясаттанушы, Ғалымжан Мұстафаев, Қазақстан Республикасы туризм және спорт министрлігі ойын бизнес саласындағы мемлекеттік қызметтер басқармасының басшысы. Біздің келесі қонағымыз Дархан Құлжанбеков, Әділдік жолы республикалық қоғамдық бірлестігінің Астана қаласының филиалының басшысы. Қадірменді спикерлер, хабарымызға қатысуға келісім бергендеріңіз үшін сіздерге барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Қазір бізбен Zoom арқылы да бір спикеріміз қосылып тұр. Анар Тастанбекова, Астана қалалық психикалық денсаулық орталығының дәрігері. Сонымен бүгін осы парламент мәжілісінде өте қызу талқыланды бұл заң жобасы. Шынымен де қазір қоғамдағы ең бір заманауи дерттің біріне айналған осы лудомания екендігі белгілі. Қазір осы лудоманияға қатысты мәліметтерді арнайы келтіре кетейік. Біздің журналистеріміз дайындаған графика бар еді, сонда көрсеткіштер былай деп көрсетілген. Елімізде шамамен 442 мың адам лудомания дертіне шалдыққан екен. 36 мыңы құмар ойынға тәуелділер. 3676 адам өз-өзіне қол жұмсаған, әрбір бесіншісінің себебі лудомания екен. Енді осының өзінен ақ бұл дерттің қандай ауыр зардаптарға апарып жатқанын көруге болады. Енді мен ең алғашқы сұрақты Амангелді Толамисовқа өзіңізге қояйын деп тұрмын. Жалпы енді осы заң жобасында қамтылған негізгі өзекті мәселелерге тоқталып өтсеңіз. Рахмет. Енді жалпы бүгінгі күні бұл лудомания, құмар ойын мәселесі бұл тек қана жеке бір адамның немесе жеке бір отбасына төнген қатер емес, бұл қоғамға төнген қатер және де ұлттық қауіпсіздікке төнген қатер деп айтсақ артық айтпаймыз. Себебі міне келтіріліп отырған статистиканың өзі соған дәлел. Яғни біздің қазіргі мынау жастардың әсіресе мектеп қабырғасынан бастап біздің балалар қазір алғашқы бас тігулерін бастап сол мектеп қабырғасында жүріп ары қарай оны аясын кеңейтіп студент шағында оны ары қарай жалғастырып 20 жасында кәдімгідей өтілі бар лудоманға айналады екен. Яғни бұл деген өте бір үлкен қасірет. Сондықтан да мемлекет басшысы сонау 21 жылдың өзінен бастап мынау қоғамдық келісім ұлттық кеңесінде, одан кейін 23 жылы қыркүйекте мынау қауіпсіздік кеңесінде, Атыраудағы құрылтайда, міне әр жерде осындай үлкен мінбелерде осы дерт қауіп бойынша өзін ойын білдіріп және осыған қарсы ақпараттық жағынан, ұйымдастыру жағынан және заңдық жағынан шаралар қабылдау бойынша тапсырма берген болатын. Міне осының негізінде жаңағы парламент депутаттарының бастамашылдығымен осы заң дайындалды. Бүгінгі күні бүгін міне қазір мәжіліс де жаңағы осы заңның бірінші оқылымында талқыланды. Бұнда негізгі кіргізіліп жатқан мәселелер бұл яғни ең бірінші атап өтетін болсақ, бұғанға дейін жаңағы 21 жасқа дейін шектеу салынса, қазір ол 25 жасқа дейін ұзартылды. Себебі жаңағы психологтардың өзінің зерттеуіне байланысты 25 жаста адам тек қана жаңағы психикалық емес физикалық толығуы да сол кезде аяқталады. Яғни толыққанды өзін бақылай алатын, өзін көрсете алатын адам. Сондықтан 25 жасқа толды. Одан кейін екінші мынау мемлекеттік қызметкерлер құқық қорғау органдарының осы жаңағы бәс тігуге, казино құмар ойындарға ойнауына тыйым салынды. Яғни бұл деген бұғанға дейін осыдан 2 жыл бұрын ақпарат шыққан білесіздер, қаншама жаңағы сондай мемлекет қызметкерлер, құқық қорғау органдарының қызметкерлерінің осы жаңағы казинода ойын құмарда ойнаған, міне осыған байланысты. Одан кейінгі мәселе бұл жаңағы мынау әкімшілік құқық бойынша мынау қазіргі шектеу қойылған 25 жасқа дейін шектеу қойылды. Тағы бір мәселе бұл жаңағы бірыңғай жаңағы тізімге кіргізілген, яғни қарыз борышкерлер, оның ішінде жаңағы алиментке борышкер, салыққа борышкер, айыппұлға борышкер азаматтарды осы ойынға қатыстырмау, шектеу қою. Міне осы азаматтарды егер заңды тұлғалар қандай да бір жағдайда мүмкіндік беретін болса, ол тұлғаларға жаңағы әкімшілік құқықтық жауапкершілік келтіріледі. Мынау орта бизнеске жаңағы
бизнеске жалпы 2000 айлық есептік көрсеткіште жаңағы айыппұл салынады, және де екінші рет қайталанатын болса, олардың жаңағы лицензиясын шектейді. Одан кейін онлайн жаңағы казиноға тыйым салынды. Шетелдік казинолар, онлайн казинолар букмекерлік кеңселеріне жаңағы бұғаттау бойынша мәселелер көтерілді. Осының барлығы осы біздің қоғамдағы бүгінгі дертті шектеу үшін біздің азаматтармен жаңағы өсіп келе жатқан ұрпақты лудоманиядан қорғау үшін, алдын алу үшін жасалып жатқан жаңағы заң нормалар. Жақсы. Онда мен келесі сұрағымды қазір ғалымжан Мұстафаев мырзаға қояйын деп тұрмын. Туризм және спорт министрлігінің өкілі. Жалпы ғалымжан мырза, осы заң жобасында бүгінгі мәлімдеме жасалғандай, ойын бизнесіне қатысушылардың оның жағымсыз салдары, тәуекелдері мен зияны туралы міндетті түрде хабардар етуі тиіс деген бір норма енгізіліп жатыр екен. Осыған түсініктеме бере кетсеңіз. Бұл норма бұрын соңды болмаған тұғын. Және осы норма әріптестеріміздің айтып кеткеніңіздей мәжіліс депутатының бастамашысымен жасалынды. Яғни бұл нормада әрбір ойын мекемесінде, яғни казино, зал игры автомат, ойын автоматтар залы болсын, букмекерлік кеңселер болсын, өздерінің наземно орналасқан ойын бизнесінің мекемесінде, көрнекі жерінде, яғни ресепшінде, кіреберісінде, ал букмекерлік кеңселердің орналастырған сайттарында көрнекі жерінде орналастыру. Яғни көрнекі жерінде. Ескерту туралы ойын бизнес зияны туралы ескерту жөнінде жарнамасы болу керек болады. Талап енгізілді. Жақсы, содан кейін мына борышкерлер тізімінде бар жеке тұлғалардың ойынға қатысуына тыйым салу мәселесі де осында қарастырылған екен. Жалпы бұл заң жобасы 55 нормадан тұратын заң жобасы болып танылады. Бұл айтып кеткендей, ағымдағы жылдың бірінші наурызында министрліктің және бірнеше өкілетті органдардың, мемлекеттік органдардың келісімімен келісілген үкімет қорытындысы енгізілген болатын да. Осы жобада атап өткен норма бар. Яғни егер де құмар ойынға қатысушы борышкерлердің тізімінде болса, оның бастығы немесе құмар ойынға қатысудан шектеу жасалынатын болады. Жақсы, мына құмар ойындарға кәмелет жасқа толмаған және қатысуы шектелген адамдарды тартқан үшін заңды тұлғаларға әкімшілік жауапкершілік, сондай ақ ойын онлайн казино ұйымдастырған үшін қылмыстық жаза да осы заң жобасында белгіленіп отыр екен. Бұл жазалар туралы да айтып өтсеңіз. Жалпы бұл заң жобасы жаңа айтып кеткенде 55 нормадан тұрады. Оның ішінде 2 кодекске және 7 Қазақстан Республикасының заңдарына өзгерістер мен толықтыруды енгізуді көздейді. Біріншісі, 2 кодекс бұл қылмыстық кодексінің 307 бабына және әкімшілік кодексінің 445 бабына, 445-те прим 1 баптарына өзгерістер мен толықтыруды көздейді. Яғни бұл жерде егер де азамат заңды тұлғалар, бізде енді барлық ойын бизнес саласында субъектілердің бәрі заңды тұлға болып танылады. Осы заңды тұлғаға берілді. Егер де құмар ойынға шектелген азаматты, немесе кәмелетке жасы толмаған азаматты құмар ойынға немесе бәстігуге қатыстырған жағдайда, оған орта бизнес субъектісіне 500, үрі бизнес субъектісіне 2000 МРП көлемінде айыппұл салыну көзделген, ал егер де бір жылдың көлемінде қайталанған жағдайда оның лицензиясын тоқтатуға дейінгі шаралар қолданылатын болады. Осы әкімшілік кодекстің 47 бабына сәйкес оның соттың қарауында болады, яғни бір айдан 6 айға дейін тоқтатуға сот құзыретті болады. Жақсы. Өйткені мынау және кәмелеттік жасқа толмағандар деп айтып жатсыздар, бірақ кәмелеттік жасқа емес, 25 жасқа толмаған. Яғни біздің қазіргі енгізіліп жатқан заң бойынша 25 жасқа дейін ешкімге жаңағы бәріне шектеу қойылған. Ойын бизнес туралы заңында 21 жасқа дейін. Бүгінгі таңда қолданыстағы түсінік 21 жасқа дейін. 25-ке толдырады. Сол возрастной ценсті қазір 21-ден 25-ке дейін ұлғайтылып жатыр жаңа жобасында. Лотерея туралы заңдамасында 18-ден 21-ге дейін өзгерістер енгізу туралы. Жақсы, енді мына көпті алаңдатқан тағы да бір мәселе, бұл мына жарнама мәселесі. Осы букмекерлік кеңселердің жарнамасы,
лотереялардың жарнамасы, енді осыған байланысты да күшейту шаралары қолға алынып жатыр екен. Осыларға да тоқталып өтсеңіздер, қандай-қандай мәселелер бар бұның ішінде? Жалпы жарнамалау толық мынау көліктерде, қоғамдық көліктерде, мынау қаланың ішіндегі барлық ғимараттардың бет жақтарында, одан кейін жаңағы теледидарларда, радиода, жалпы барлығында тек қана мынау спорттық ойынға қатысы бар, спорттық телеарналар мен радиоларда, спорттық жаңағы сайттарда және де спорттық әртүрлі жарыстар өткізілетін ғимараттарда жарнамалауға рұқсат етілген, басқа ешқандай жерде жарнамалауға рұқсат етілмеген. Осындай шектеу қойылды. Бұрынғыдай және кез келген жерде, мысалы қазір бізде көп халықты алаңдатқан әуежайдан түскен кезде кіреберісте әуежайда ең бірінші үлкен жарнама бұл осы жаңағы букмекерлік кеңселер туралы, және казинолар туралы жарнамалар болатын. Бұның барына қазір көрсеңіздер үлкен жолдардың бойында да үлкен билбордтарда, баннерлерде барлық осы жарнамалар, осының бәріне қазір шектеу қойылды. Жақсы. Енді бір жағынан бұл мәселеде бір алаңдатарлық мәселе сияқты. Ризат мырза, сіздің де пікіріңізді тыңдайық. Енді мысалға спорттық ойындарды жаңа айтып отырсыздар ғой, сол кезде бұның жарнамасына рұқсат етіледі деп. Бұл арада енді бұған да бір шектеулер жасау керек емес пе? Өйткені жастардың, балалардың көбі, оқушылар болсын, спорттық ойындарға барады. Мысалы футбол десе кішкентай баладан үлкен адамдарға дейін барады. Оның ішінде оның жарнамасы ілініп тұрады. Жарнама және бүкіл спорттық ойындарда осы букмекерлік кеңселердің жарнамасы ең керемет жасалған жарнама ретінде қабылданып жатыр қазір. Осы арада бұл мәселені қалай шешуге болады? Жалпы кешелі тұрғыда аңғаратын жайт, біз қоғам ретінде бұл мәселеге бейжайлық танытып, қазір салдарымен күресіп жатырмыз. Біз соны мойындауымыз керек. Екінші мәселе, өкінішке орай, қазіргі таңдағы, бүгінгі таңдағы мәжіліс талқылауында болды, бұған дейін депутаттық сауалдар жолданды, қоғам талқыланып жатыр, бірақ әлі күнге дейін бізде жалпы әрқайсымызда дәйекті статистикалық мәліметтер жоқ. Бұны да ескеруіміз керек. Осы орайда, осы заңнамалық негізде, мысалға бізде институционалдық салалар бойынша ұлттық баяндама бар, қоғамдық маңызды салалар бойынша кешенді баяндамалар бар, оны уәкілетті органдар немесе уәкілетті органдар қарамағындағы жаңа талдау орталықтар дайындайды. Сол себепті де жаңағы осы сала бойынша да уәкілетті орган немесе жаңа талдау зерттеу институтының біріне жүктеу қою керек секілді, яғни жыл сайын кешенді баяндама шығару осы саладағы саланың жай-күйі бойынша жаңағы сол жерден жаңағы барлықтарымыз қоғам ретінде нақтылы дәлелденген әлеуметтік жаппай сауалнамасы бар, тереңдетілген сауалнамасы жүргізілген мәліметтерді ала алатындай, және ресми мәліметтерді ала алатындай. Мысалға, бүгіннің талқылауының өзінде, алдындағы депутаттық сауалдарда 22-ші жылы, мысалға, жаңағы бәстігін арығының көлемі шамамен 553 миллиард доллар деді, бүгінгі талқылау барысында 1 триллион деді. Сонда мысалға бір жылдың ішінде тағы да жарты миллиардқа өсті ме деген, яғни сұрақтар, логикалық сұрақтар туындайды. Үлкен сараптама жасалмайтын сияқты. Сондықтан да бұның бұл заң бірнеше тарапты алаңдататын және бірнеше тараптың мүддесіне жаңағы қозғап отырған заң болғандықтан негізі жаңағы мемлекеттік деңгейде, яғни white book дейміз ғой, яғни ақ кітап шығару керек секілді. Өйткені барлық бүгінгі таңдағы ресми мәліметтерді жинақтап, соның негізінде жаңағы бұны құрылтай аясындағы президент өз сөзінде айтқан болатын шешім қабылдау ісінде сараптау талдамалық мәселелерге негізінде шешім қабылдау бойынша. Бұл бір мәселе. Екінші мәселе, бүгінгі таңда бұл сала әрине көптеген жанама салаларды қозғағаннан кейін, үлкен нарықтарды қозғағаннан кейін, әсіресе жаңа сіз айтып отырған жарнама нарығын қозғағаннан кейін, яғни толық тыйым салу контрпродуктивті. Бұны жаңағы экономикалық тұрғыдан дәлелдеп шығуға болады. Сондықтан да жаңағы бүгінгі таңдағы ортақ бір консенсусты қоғам тарапынан, мысалы соңғы әлеуметтік зерттеулер көрсеткендей, қоғамның 75%-дан жуығы бұл мәселе алаңдатады, яғни қоғамдық тарапынан қолдау бар. Екіншісі, жаңағы осы салаға қатысқан ойыншылар тарапынан тікелей жаңағы спорт саласында рұқсат ету, бірақ қалған салаларда, яғни тыйым салу бойынша ешқандай қарсылық жоқ. Бұл жерде консенсус табылған секілді. Ал енді сіз айтып отырған тікелей спорт саласында да бұның енді бұл да үлкен әлемдік деңгейдегі нарық екенін түсінуіміз керек. Жаңағы бізде
халыққа бір трансляцияны көрсету үшін ол да мысалға пакет дейміз ғой. Yeah. Яғни ол трансляцияны сатып алудың қаражаты өте ауқымды. Әсіресе мысалға олимпиаданы трансляциясын жасау, жаңағы футбол чемпионаттарының трансляциясы оның өте ғой. Ол яғни телеарналар, спорттық телеарналар осындай жарнаманың арқасында бірнеше бөлігін жауып отыр. Бұны ескерім. Сондықтан да спорттық арналарда қалдыру керек. Қалдырып, бірақ та жаңа дисклеймер дейміз ғой, ескерту. Yeah. Жарнама болса да, бірақ жаңағы жасөспірімдерге қатысты, бұл, яғни бұның осындай зияндары бар екенін ескертіп отыру керек. Ескеру міндетті болған, және де бұл жаңағы титрда міндетті көрсетілу керек. Бұндай норма негізі барлығын қанағаттандыратын сияқты. Жақсы. Жаңағы неге байланысты? Жылдық обороттарға байланысты осы ойын бизнесінің жаңағы әртүрлі ақпарат, қазір нақты ақпарат жоқ. Міне осыған байланысты қазір кіргізіліп жатқан заң жобасында қазір ойын бизнесінің ұйымдастырушылар енді өздерінің барлық ақпараттық бағдарламалық кешендерін мемлекеттік кірістер комитетінің ақпараттық жүйелерімен біріктіреді. Сонда оның нақты обороты, айналымы, ақша айналымы көрінетін болады. Осы заңнан кейін бәрі реттеледі деген мәселе ғой. Бұл арада шынымен де жаңа өздеріңіз айтып өттіңіздер, мысалға 1 триллионға жуық деген мәлімет бүгін айтылды. Енді мысалға ол заңды түрде тіркелетін болса, онда оның табысы көлеңкелі бизнестің алдын алады деген болады, Мен түзетіп айтып кетсем, 1 триллион деген цифра бұл 2022 жылдың қорытындысы бойынша 1 триллион 47 миллиард ол СГД, то есть совокупный государственный доход. 22 жылдың қорытындысы бойынша. Ал 23-тің қорытындысы осы май айының ортасына дайын болады. Жоба осы сумма төңірегінде болады, плюс-минус. Жақсы, енді мына лотерея терминалдарын елге әкелуге және тұрғын үйлерге, дүкендерге, медициналық білім беру ұйымдарына орнатуға толықтай тыйым салу деген де мәселе бар екен. Енді бұл да шынымен де адамдардың көп жүретін жерінде осындай ойында тұрғаннан кейін бала болсын, жас болсын, кез келген адам оған қызығып кетуі мүмкін ғой. Сондықтан да бұл тыйымға байланысты қандай пікір айтасыздар? Қазіргі заң жобасында лотерея туралы және лотерея қызмет туралы заң жобасында да өзгерістер енгізу, толықтыру енгізу қаралған. Ол заң жобасында осы заңға отраслевой осы заңға 7 нормадан өзгеріс енгізу көзделіп, оның ішінде жаңағы өзіңіз атап кеткендей, лотерея продукцияларының жаңағы тұрғын үйлерде, діни қоғамдық орындарында орналастыруға тыйым салынған, тыйым салыну қаралуда. Яғни бүгінгі жыл басында қозғалған қылмыстық іске байланысты барлық Қазақстандағы барлық лотоклубтары жұмыс жасап тұрған жоқ, дегенмен жұмыс жасаған жағдайда осы заң бекітілгеннен кейін осы норма бойынша тек қана белгіленген заңнан тыйым салынған өзге орындардан басқа жерде ғана орналастыратын болады. Ал лотоклуб лотоматиктерді өздеріңізге белгілі бүкіл Қазақстан бойынша бірінші ақпаннан бастап наурыздан бастап барлық лотоматиктің продукциялары, яғни терминалдары министрліктің ұсынысы бойынша тоқтатылды уақытша. Жақсы. Іске асырылған жағдайда осы норма бойынша орналастыратын болады. Бұл жерде толықтыратын болсақ, қолжетімділік мәселесі ғой. Яғни әрине қолжетімді болғаннан кейін оны әрқашан міндетті түрде қолданады. Адамдар көп жүретін жерде тұрғаннан кейін. Мысалдарды көрдік қой, мысалға 80 жастағы кемпірде отырған, яғни жүректер барлығы болды. Бұл мәселе мүнжеде екінші бір мәселесі бар бұл тұрғыда. Біз өткен алдындағы бұған жадама қатысты болсын, яғни оның алдында жаңағы ойын туралы заң болды. Соның жалпы іске асуы қай деңгейде болғаны туралы үлкен бір сараптама жүргізу керек секілді. Өткенде көптеген тыйымдар бүгінгі таңдағы қозғалып отырған, оның алдында да тыйым салынған еді. Бірақ та мысалға жаңағы 21 жасқа дейін болды, тыйым салынды. Бірақ 25-21 жасқа толмағанда тіркеліп жатты. Ешқандай кедергісіз. Тіпті мектеп оқушылардың ішінде де қазір. Яғни соның жерде үлкен сұрақтар туындайды. Яғни жаңағы біз жас цензін өзгерткенмен дәл сол жағдай қайталанбай ма? Қадағалау тетіктері әлсіз. Ол жерде кешіріңіз, мынадай мәселе болды ғой. Яғни шектеу болды, бірақ ол азаматтар үшінші тұлғалардың жаңағы аккаунттар арқылы тіркеліп, яғни жасы өзінен үлкен ағаларының, ата-аналарының аккаунттары арқылы тіркеліп сөйтіп. Соған байланысты осы қазіргі заң жобасы бойынша енді биометрикалық
жаңағы таңдау арқылы жүзеге асырылатын болады. Яғни қазір оған тіркелу үшін сіз міндетті түрде бермесе, бет әлпетіңізді міндетті түрде көрсету керек болады. Сол арқылы тіркеледі. Жаңа толықтыру, биометрикалық содан кейін талқыланған бағаның тағы бар десе, мысалы қазір біз менің атынан басқа біреу жаңағы Еговта қызмет атқарған болса, мен оған міндетті түрде SMS келеді. SMS келеді. Яғни сіз бе, бұл сіз емес пе деген секілді. Бұл жерде де осындай нормалар. Осындай нормалар кіріп отыр. Иә. Содан кейін жаңағы бұл нормалардан көрі жаңағы техникалық мәліметтерді айтып өттіңіз ғой. Иә. Yeah. Бұның негізі содан кейін екінші бір үлкен жағы мәселенің. Иә. Yeah. Жалпы біз қоғам ретінде өзіміздің ақпараттық қауіпсіздік мәселесінде де өзіміздің кім біздің мәліметтерімізді қолдану және де кім менің мәліметтерім арқылы басқа жерде тіркеліп жатыр дегенге де кішкене бір жаңа жеке жауапкершілікті арттыру бағыттарында қозғау керек секілді. Яғни әр қайсы әр адамның өзінің мәліметтеріне жауапты болу керек. Жауапкершілік болу керек қой, иә. Жақсы. Ал енді мен қазір келесі сұрағымды біздің хабарымызға қатысып тұрған Әділдік жолы республикалық қоғамдық бірлестігінің Астана қаласының филиалының басшысы Дархан Құлжанбек мырзаға сұрақтарымды қойсам деп тұрмын. Дархан мырза, жалпы енді осы лудоманияға қатысты қандай адамдармен сіздер жұмыс істеп көрдіңіздер? Енді бұл да енді айтып отырмыз ғой, жаңағы үлкен әлеуметтік дертке айналып отыр. Қандай бір оқиғалар туралы мәліметтер келтіре аласыз? Енді жалпы осы мәселені біз былтыр 2022 жылдан бастадық. Өзекті мәселе. Негізі біз Әділдік жолының мақсаты бұл сыбайлас жемқорлық бағытында күрес жүргіземіз. Yeah, yeah, yeah. Но соған қарамастан біз жеке азаматтарға заң көмектерін көрсетеміз. Әрине бұл мәселе өте өзекті. Өзі біз 2022 жылдан бастап бұл мәселені көтеріп келдік. Осы заң түсіндірме аясында бізге көптеген азаматтар жүгінген болатын. Өзімізде 17 филиал бар. 17 филиалдың Алматы қаласы бір мониторинг жүргізіп келді. Енді бір мәлімет ретінде, бір мысал ретінде бір айта кетейін. Бізге 2023 жылы атын айтпай қойын, бір деген азамат жолыққан бізге келген болатын. Бұл Астана қаласында орналасқан Лата клубқа барып, 50 миллион теңге 1,5 жылында ұтылған. Осы мәселе бойынша. Сосын екінші, былтырғы жылы 3 ай ішінде 90 миллион теңгеге ұтылған. Тобыз білмей қалған ойын құмарына кіріп. Енді сонымен қатар осындай мәселелерді біз көтеріп, жинақтап, тиісті бірнеше облыстарда орналасқан лото клубтарына арнайы барып, ережелер мен талаптарын ұту мүмкіндігі бар жоғын зерттеп жүргізген болатынбыз. Көп жағдайда көп лото клубтар казиноның тәртібімен жүргізетіндігі аңғарған болатынбыз. Былтыр 2023 жылы біздің Алматы қаласының филиал басшысы Мақұлбек мырза бас прокуратураға осы мәселелер бойынша хат жолдаған бірлесіп. Соның нәтижесі бойынша біз қаңтар айында біз жауап алдық. Қазіргі таңда бас прокуратураның бастамасымен және Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігі екі қылмыстық қозғады. Біреуі жаңағы 262-ші бап қылмыстық кодексінің бұл ұйымдасқан топ қылмысты ұйым құру және оларға басшылық ету бабы бойынша. Екінші Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 307-ші бабының екінші бөлігімен қозғалған. Енді сол біздегі мына қаңтардағы мәлімет бойынша 8 күдікті адам ұсталды деді. Қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Енді сонымен қатар біздің тарапымыздан қазір Сана Сезім республика қоғамдық бірлестігі бар. Сол кісілермен бірлесіп жалпы алдағы уақытта жоспар құрылып отыр. Бұл енді профилактикалық шара керек. Алдын алу шаралары. Өйткені қазіргі таңда мен естіп отырмын, әріптестерімнен үлкен заң қабылданады. Енді екінші мәселе бұл орындалуы. Енді жалпы профилактикалық шара алдын алу бұл мектеп жасындағы балалармен күрес. Жалпы оларға жетесіне жеткізіп, видеоматериал дайында біз көрсетеміз. Енді аудиторияда тұрған 100 бала болса, соның бір 20-ні жететін шығы сияқты. Өйткені лудоманияда өзі үлкен дерт, оны өзіңіз білесіздер. Енді сондай бір жалпы өзіміздің жоспарымыз бар. Енді осындай лудоманияға ұшыраған азаматтар жалпы бізге жүгініп жатса, әрине біз тиісті заң көмектерін береміз. Осындай алда бір мақсаттарымыз бар. Жақсы. Қазір онда бізбен тікелей байланысқа қосылып тұрған Астана қалалық психикалық денсаулық орталығының дәрігері Анар Тастенбекова ханымға сұрақтарымызды қойсақ, Анар ханым, жалпы енді осы бізде енді лудоманияны енді бұл бір дерттің бірі деп айтып жатырмыз ғой. Оның емдеудің жолдары, тәсілдері қандай? Жалпы бізде бұл мәселе бір әдістемесі жолға қойылған ба өзі? Сол туралы бір мәліметтер беріңізші. Жалпы елімізде осы лудоманиямен осы ауырат деген немесе осы дертпен осы дертке ұшыққан деген адамдардың саны қанша, мысалға сіздерде бір ресми тіркелген сандар бар ма?
Сөз бергеніңізге көп-көп рахмет. Әрине, игромания, лудомания дейміз, немесе құмар ойынға тәуелділік дейміз, ол ресми түрде психикалық ауытқу ретінде танылады. Сондықтан осы дертке шалдыққан адамдарға көмекті, психикалық көмек, медикаменттік көмекті біз көрсете аламыз, көрсетеміз. Ресми түрін алсақ, Қазақстан бойынша тіркеуде тұрған ол 11 адам, әрине ол өте аз, ол нақты еліміз бойынша тек 11 адам ба сонда тіркелген? Иә, көп тіркелген. Себебі көбі осы ауруға шалдыққан адамдар әрине частный клиника дейміз ғой, анонимдық ем алуға жүгінеді. Себебі біздің не орталықта осы ем тегін көрсетілсе де, бірақ тіркеуге алынады. Себебі ем алып шыққаннан кейін біз ол науқасты ары қарай жүргізуіміз керек, қадағалауымыз керек. Сондықтан әрине көбінесе адамдар бізге келуге қорқады әрине. Бірақ егер көмек керек болып жатса, міне осы сіздер секілді бағдарламадан кейін әрине жүгініп жатады. Көбі білмейді екен. Қазақстан бойынша осы әр қалада психикалық орталықтар бар, сол орталықтарда осындай ем көрсете алатынын халық көбінесе білмейді екен. Ем ол тегін екенін де білмейді. Ал енді осы аурумен ауыратын адамдарды емдеу нәтижелері қандай? Қанша айдың ішінде сауығып кететін мүмкіндік бар? Енді ем әрине әр адамға индивидуалды тағайындалады. Себебі ол мысалы, егер осы міне лудоманияға шалдыққан адам өзінің бір стадиялары бар ғой, соңғы стадияға келгенде әрине депрессияға шалдығуы мүмкін, суицидалдық ойдары әрекет болуы мүмкін. Сол кездерде біз медикаменттік ем қолданамыз, одан кейін психокоррекция дейміз. Психотерапевт, психолог және социальный работниктар жұмыс істейді. Ол әрине әжептеуір уақыт қажет болады ондайға. Бір 6 айдай ем қажет әрине, бірақ міне нақты 100% осы бізден ем алып шыққан адамдар қайта осы міне лудоманияға, игроманияға қайтадан оралады, оралмайды деп әрине нақты біз айта алмаймыз. Жалпы енді осындай ауруға ұшыраған адамдарды емдейтін орталықтар өңірлерде бар ма? Тек қана әлде мына ірі қалаларымызда ғана ма? Әр өңірде бар, әр орталық қалаларда бар емханалар. Осындай қалалық емхана, психиатр, нарколог, психотерапевт мамандар әр қалада бар. Олар осындай міне көмек көрсетеді, көрсете алады. Жақсы, рахмет пікіріңізге. Мен Амангелді мырза, ойыңыз. Енді міне осыған байланысты жаңағы бүгінгі бірінші оқылымда депутаттар тарапынан осы тіркеу бойынша, профилактика, емдеу бойынша мәселелер көтерілді, сұрақтар қойылды. Сондықтан екінші оқылымда осыған байланысты оның тәртібін, жолдарын, нақты заңнамалық нормаларын кіргізуге және депутаттар екінші оқылымда осы мәселені көтереміз, оған дейін пысықтаймыз. Яғни ол нормаларда осы толық оқылым біткенше кіріп қалуы мүмкін. Бұл да реттелуі керек. Оның алту мәселелері, оларға тіркеу жаңа тіркеу айттық, 11 адам. Бізді 11 адам деген енді 400 мың адам біз айтып отырмыз және лудоманияға дертіне шалдыққан деп, оны 11 адам. Бұл жерде әлеуметтік зерттеулер келтіруге болады. Бұларды сараптамалық үлкен зерттеулер қажет сияқты. Лудомандардың 8% ғана, яғни ол лудомандардың арасында жүргізілген сауалнама қорытындысы бойынша оның 8% ғана өзінің лудоман екенін мойындайды екен. Қалғандары мысалға бола тұра бас тартады екен. Сондықтан да жаңағы осы көрсеткіш соның дәлелі секілді. Екінші, мына жерде бір жаңағы ақш пен сингапурда бір жақсы жанама анықтау факторлары, тәсілдері бар. Яғни мысалға әскерге қабылдар кезінде яғни жанама сұрақтар қойылады, яғни тәуелділік, бейділік, бейім бе жаңағы құмар ойындарға, немесе мемлекеттік қызметке тағайындалу кезінде қойылады. Негізі қазақстандық практикаға да біртіндеп осындай енгізе бастау керек. Әскерге тартқан кезде, яғни оның жанама анықтау факторларын, содан кейін жаңағы мемлекеттік қызметке кірер кезде. Өте орынды. Біз бір заңның аясында бұл мәселені шешу мүмкін емес. Өйткені мемлекет басшысының өзі тек қана заңдық жағынан емес, оны ұйымдастыру, ақпараттық
жүргізу арқылы, осы үш мәселе арқылы, осы мәселе, яғни осы ұйымдастыру жұмыстарында жаңағы спикердің айтып отырған мәселелерін болашақта кіргізу керек. Жақсы. Дархан Мырза, айтыңыз. Жалпы енді бізде мынау денсаулық сақтау министрлігінің ресми ақпараты бойынша, жаңа айтып кетті, әріптестеріміз 11 адам ғана тіркелген. А жалпы мынау мендегі бар ақпарат бойынша 400-ден адам. 400-ден астам адам лудомания болды. Бүгін мәжілісінде одан да 1 миллион деген адам факті келтірілді бүгін. Цифрлар өзгере береді, иә. Мендегі бар мәлімет бойынша 400-ден астам лудоманиямен шалдыққан адамдар бар екен. Ресми мәлімет 400 мың деген бір мәлімет. Былтырғы жыл парламентте айтылған ғой, әрбір 5-ші азамат осы құмар ойынға қандай да бір қатысы бар. Яғни біз қазір 20 миллион болсақ, әрбір 5-ші азамат болса, яғни 4 миллион азамат бізде қандай да бір осыған қатысы бар. Бірақ соның ішінде 400 мың азамат таза лудомания дертіне шалдыққан деген жаңағы мәлімет. Жекебай, енді бізде жаңа сана айтты, республикалық сана сезім сол кісінің өкілдерімен жолыққан болатын, ол кісілерде бар, бірақ ол ақылы. Көбінесе мемлекеттік клиникаларға жүгінбейтін себептер, бұл жерде бізге былтырғы жылы бір азамат келген. Иә, мен лудоманияға шалдықтым, құмар ойынға. Көп құмар ойнаймын, ұтылам, бірақ мемлекеттік клиникаларға барсам, ертең келешекте жұмысқа тұруыма кедергі болады дейді. То есть есепке алынады да. Иә. Сондықтан ал енді жеке клиникаға баратын болсам, ол жерде көптеген қаражат керек дейді. Осы мәселені осы заңда бұны да бір реттеудің жолдарын қарастыру керек сияқты. Сондықтан жаңағы ресми түрде екінің бірі мысалға қаражаты бар болып оны емделуге де мүмкіндігі болмауы мүмкін ғой мысалға. Сондықтан да бұл арада бір әлеуметтік жоқ, тегін де бар ғой. Тегін де. Тегін емделу де бар, есепке ол ресми тіркеледі. Одан енді басқа жерге жұмысқа бірдеме орналасуға кедергі болады. Кедергі болады. Нарколог сияқты. Осы арада, иә, осы арада осыны бір реттеудің жолдарын табу керек сияқты. Өйткені ол қаншама қоғамды алаңдатып отырған дерт қой, ол адамдардың ертеңгі өмірі. Егер ол сауығып кетіп жататын болса, онда кез келген жұмысты қызмет атқара алатын бір, соны куәлендіретін бір деректер. Бір жыл бұрын бізде осыған байланысты депутат сауал жолдағанбыз. Сол кезде мамандармен сөйлескен кезде, сол сана сезім орталығының бір мамандармен сөйлескен кезде, енді былай бізге келіп жатқан емделушілердің 10 адамның 6-7-і жақсы емделіп, кейін ол ойынға біз өзіміз бақылауда ұстаймыз дейді, бірақ өте қымбат деді. 500 мыңнан және 1 миллионға дейін емделу, 6 жарты жылға дейінгі уақыт кетеді. 10 адам 7-і емделіп кетіп отыр. Егер ондай жақсы жұмыстар жүргізілетін болса, әрине алдын алу өте орынды болады. Жақсы. Онда қадірменді спикерлер, осы біздің хабарымызға қатысып, осы өзекті тақырыпқа байланысты өз ой пікірлеріңізді білдіргендеріңіз үшін сіздерге барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Әлі бұл заң жобасы енді екінші оқылымда тағы да талқыланады. Оған дейін бүгін депутаттар да қаншама ұсыныстар айтты. Әсіресе мына ЦУС деген бір мекеме құрылуы мүмкін деген бір мәселе көтеріліп жатыр екен. Осы тіркеуге алуды соны қадағалайтын бір мекеме. Бұл енді монополист мекемеге айналып кетуі мүмкін деген мәселені бүгін депутаттар өзекті тақырып ретінде көтерді. Сондықтан да алдағы уақытта бұл тақырып жан жақты талқыланып барып, бір нақты шешім қабылданады деген ойдамыз. Осымен қадірменді ағайымыз, бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Тікелей эфирде тізгіндеген Еркін Байғабұлы, әрдайым ойымызды еркін және ашық айта білейік. Сау болыңыздар.